Видеода Түркия еліне жазғы демалыстағы саяхатымыз жайлы әңгіме айтамыз. Жазғы демалыста біз Түркияның 3 қаласына барған болатынбыз. Соның ішінде Анталия, Каш және Анкара қалалары және де бір апталық демалыс кезімізде не көргеніміз жайлы сіздерге айтып бергіміз келеді. бәрі бір чаттан басталды. Қыздар, жазда Турцияға кеттік пе? 1 сағат өтпей жатып, билеттер дайын, чемодандар жиналды. Бірінші аялдама Каш. Бұл қала тыныш теңіз бен еркін рухтың мекені. Көгілдір су, жағалаудағы яхталар, базардың иісі мен дыбысы. Біз жолға алған қайықпен ашық теңізге шықтық. 1 сәт үнсіздік, бәрі тым әдемі еді. Келесі аялдама Анталия. Бұл қала шуақты күндер мен күлкіге толы түндер. Күн астында еріп жатқан балмұздақтай, бәрі жеңіл, бәрі тәтті. Біз турист емес, дәл қала тұрғындарындай болдық. Ал Анкара мүлде басқа әлем. Тыныш, сәл салқын, бірақ ерекше жылы қала. Біз көне көшелермен жүріп, шағын кофеханада өмірдің жаңа тынысын сезіндік. Бұл қала бізге бояу өмірдің сұлулығын көрсетті.